Жастар жылында жарқын істер көрініс табуда. Шахарымыздағы Болашақ университеті жылдағы дәстүрі бойынша Болашақ аялдамасы телехикаясының жаңа бөлімдерін жарыққа шығарды. Кино туындыда достық пен шынайы махаббат айқын көрініс тапқан басты рөлде Мақсат есімді бозбала. Жалқаулығы басым, білім алуға ынта жігер жоқ жас жігіт күндердің бір күнінде жақын досы оқитын Болашақ университетіне бас сұғып, сонда Айнагүл есімді аруды кезіктіреді де бір көргеннен есі кетіп ғашық болып қалады. Айнагүлді кезіктіргеннен кейін Мақсаттың өмірге деген көзқарасы түбегейлі өзгереді. Ол араға бір жыл салып Болашақ университетінің табалдырығын аттап оқу орнының студенті атанады. Сөйтіп өз ғашығының жүрегіне жол табу үшін оқуда озат белсенді жастардың бірі болады. Комедия бағытында түсірілген телехикаяда студенттік өмірдің тыныс тіршілігі бейнеленген. Айта кетейік, киноға түскен әріптестік құрам түгелдей Болашақ университетінің студенттері. Кастингтен өтіп кетіп, бірінші рет осы Болашақ аялдамасына түстім. Оның алдында естідім тұғым Болашақ аялдамасы 2017-2018 жылдары, сол қызығатын тұғым осы. Сосын соған менде қалай болады екен, бізге реклама келді сол мектепке. Осында кинолар болады деп, сосын соны көрді, мен де бардым. Жалпы идея, бұл махаббат, бұл жастар, бұл студенттік өмір. Бәрі сюжет бір-біріне ұқсамайды, енді келесі жылы осы университеттің 25 жылдығы келе жатыр. Бұны енді жалпы республика бойынша, бүкіл ел осы Қазақстан бойынша бір үлкен бір жоба ретінде жасасақ деген ойымыз бар, оны танымал актерларды шақырып кәдімгідей